О, супер! Енді жұмысқа көшейік, жұмысқа көшейік. Маған мынандай, мынандай керек та: қырсық, қыңыр, әңгімесі көп, вечно недовольный болып жүретін ененің рөлін ойнайтын адам керек маған. Ой, ондай рөлді деген біздің мама өлтіріп ойнайды ғой. Жандырам, действительно, жандырам ондай рөлді. Итак, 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 это дальше мынандай, тағы да бізге анандай керек та: түске дейін ұйықтайтын, сасып. И тамақ дайын болған кезде тұрады, ішеді, қайтып жатып ұйықтай беретін, мамасы мойнына масыл болып мініп алған, сол кісінің тапқан таянғанын жеп отыра беретін ұятсыздау баланың рөлін ойнайтын адам керек. Охо, міне, сол рөлге мына бала 23 жыл болды дайындалып жүргеніне. Қазір репетицияда. Да. Дайын ғой, дайын ғой. Ойпырмай, точно айтып жатсыз ғой. Супер. Итак, дальше мынандай рөлді керек: андай көрген білген шешесіне звондап, ананы да, мынаны да, бәрі секрет айтып отыратын, сосын түске дейін